Ақштың Сан-Франциско шығанағында 19-шы ғасырда батып кеткен кеме табылды. 65 метр су астында арал болып қалыптасып қалған қалдықтарды ғалымдар арнайы көп сәулелі құрылғы арқылы түсіріп, 9 ай бойы зерттеген. Кеменің графикалық бейнесі де салынған, ал қалдықтар жатқан жер қызыл белгімен белгіленген. Су түбіндегі бұл кеме 1888 жылдың тамыз айында дәл 125 жыл бұрын Ұлыбританиялық Океаник пошта кемесімен соқтығысқан 60 метрлік City of Chester жолаушылар паромы. 6 минут ішінде салғай қазіргі алтын қақпа көпірінің жанында толықтай суға батып кеткен болатын. Апаттан 16 адам қаза тапқан.